Алматы қаласы Түрксіб ауданы номер 32 жалпы білім беретін мектептің бастауыш сынып мұғалімі Исабекова Асия Сергазиевна. Ана тіл сабағы. Тақырыбым жуан және жіңішке жұп дауыстылар. Тұрамыз. Қандай екен? Көрейікші кәне. 1, 2, 3. Өткен сабақта, өткен сабақты шолу мақсатында кәне бәріміз қарайықшы мында. Балалар, қазір мен мынаны айналдырамын. Қандай әріп түседі, сол әріптен басталатын бірнеше сөздер айтамыз. Жарай ма? Қараймыз тақтаға. Қандай әріп? Әріп екен. Әже, жарайсыңдар. Жақсы, келесі. Қараймыз, қараймыз. Қай әріп екен? Д. Жақсы. Диана айта ғой. Доп, жарайсың, Ералы. Динозавр, жақсы. Бәріміз кәне зымыран ойынын ойнайықшы. Зымыран, балалар, зымырандарымызды ұшыру үшін аспанға мына жерде бізге өрнектер берілген екен. Сол өрнектерді дұрыс тапса, зымыранымыз аспанға ұшады екен. Кәне, бірінші өрнекті кім табады? Айсұлтан. 70 қосу 10 тең 80. Дұрыс па, балалар? Сонымен, балалар, бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз жуан және жіңішке жұп дауыстылар. Жуан және жіңішке жұп дауыстылар қараймыз, екіге бөлінеді екен. Міне қараңдаршы, жуан, жуан ағашта тұр, көрдіңдер ма? Жуан айтылатын дыбыстар жуан ағашта жазылып тұр екен, ал жіңішке айтылатын дыбыстар мына жіңішке ағашымызда айтылып тұр екен. Кәне, жуан ағашымызда қандай әріптер жазылып тұр? А, тағы ы, о, ұ. Жуан дауыс дыбыстар, дұрыс айтасың. Дыбыстар сонымен екіге бөлінеді екен, иә? Жуан және жіңішке. Енді қарай. Балалар, жуан және жіңішке жұп дауыстылар екіге бөлінеді. Балалар, жуан және жіңішке дауыстар бір-біріне қарама-қарсы жұптарды құрайды екен. Яғни бір дыбыс жуан болса, Сұлтан, екінші дыбыс жіңішке болады екен. Мысалы, а дыбысы жуан, ә дыбысы жіңішке, о дыбысы жуан, ө дыбысы жіңішке, о дыбысы жуан, жіңішке. Балалар, мысалы қарайсыз. Ыс деген ол түтін, білеміз, иә? Ана мұржалардан шығатын түтінді не деп айтамыз? Ыс деп айтамыз. Ал іс деген ол, балалар, жұмыс екен. Кәдімгі жасайтын не екен? Жұмыс екен, иә? Міне, көрдіңдер ма? Ыс деген жуан айтылып тұр, ал іс дегеніміз ол жіңішке айтылып тұр екен. Жарайсыздар, ары қарай. Ал олай болса, мына суретте не көріп тұрмыз, балалар? Жерін, табиғатын, тілін, мәдениетін құрметтеу. Отанға адал болу, оның бейбітшілігі мен дамуына үлес қосу әрқайсымыздың міндетіміз. Сендердің отанға қосқан үлестерің сабақтарыңды жақсы оқып, ұстаздарыңның ақылын тыңдау. Енді менің төмендегі өлеңімді ойға тоқып тыңдап, жаттап алыңдар. Отан сенің ата-анаң, Отан досың, бауырың, Отан үлкен астанаң, Отан аудан ауылың, Отан тарих, Отан тіл. Жасаған елің өз халқың. Отан өлең, Отан жыр. Көтерген көкке ел даңқын. Отан осы достарым. Отан өлеңін бір бір шумақтан оқимыз. Кәне, қалған зайда отырамыз, бірінші топ ұстаймыз қолымызбен бірдей. Отан үлкен астанам, Отан аудан ауылым. Жарайсыздар. Екінші топ екінші несін оқисыздар? Отан тарих, Отан тіл, жасаған елің ер халқын. Отан өлең, Отан жыр, көтерген көкке ел даңқын. Жарайсыздар. Бір, екі, бастаймыз. Отан сенің ата-анаң, Отан досың бауырың, Отан үлкен астанаң, Отан ауылың. Жақсы. Ал төртінші топ екінші шумақ оқимыз, ұстаймыз. Отан Отан тарих, Отан Шадос. тіл, жасаған елің ер халқын. Отан өлең, Отан жыр, көтерген көкке ел даңқын. Әдемілеп, көркем етіп жазамыз. Жарай ма? Балалар, бері қараймыз. Қазір қолдарымызға асықтарымызды аламыз. Қара жорғамен сергіту сәтін жасаймыз. Жарай ма? Балалар, алдарыңда қағаз жатыр, отан деген, иә? Балалар, отан дегеніміз не ол? Туған жер. Міне, соны әрқайсың өздеріңнің отандарың туралы әрқайсың тез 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 алып орталарында қағазға жазып шығамыз. Жарай ма? Отан туған жер, бауырымыз, досымыз, ата-анамыз. Келесі, келесі. Отан сенің ата-анаң, отан досың, бауырың, отан үлкен астанаң, отан отан аудан ауылың, отан тарих, отан тіл, жасаған елің ер халқын, отан үлкен, отан жыр, көтерген көкке ел даңқын. Отан біздің еліміз, отан біздің туып өскен жеріміз, отан біздің бауыр досымыз. Келесі ойнайтын ойынымыз торсық ойын, балалар. Торсық ойында бізде сөздер жасырынған. Иә? Торсық ойында жуан дауысты дыбыстардан басталатын сөздер жазылған екен. Соның біз мына жақта кеселерден өзінің сыңарын табуымыз керек. Мына жерде орындар ауысып кеткен екен. Мына қолдарды алып бір-біріне жұптастыруымыз керек екен. Кәне, кім шығады? Алина, шыға ғой. Он, енді мына нені апара ғой. Он, жіңішке айтылатын. Дұрыс па, балалар? Жарайсыңдар. Келесі. Ал, Мирас. Оқы қайтадан. Аха. Дұрыс. Кел, ал, Айсана. Мхм. Дұрыс па, балалар? Ал, әл, дұрыс па? Жарайсың. Мына төртінші шашты көріп тұрмыз ба? Кім оқиды маған? Мирас Жәдігер, оқы. Оның аты не екен, балалар? Кілем. Ары қарай оқиды. Алижан, оқышы. Жағасында құрақ. Жарайсың. Енді мына бақаларға жұбын табып көмектесуіміз керек. Ол үшін бақа бүйтеді. О дыбысының жұбын тап дейді. Кел, Сұлтан. О мен Ү дыбыстарының жұбы қандай дейді? Дұрыс па? Жарайсың. Келесі кім шығады? Кел. А және А дыбыстарының жұбы қандай сөздер жатады дейді? Жарайсың. Келесі Ы дыбысының жұбын тап дейді. Тез, Ы дыбысының. Дұрыс. Ана Зейнептің құрбақасы суға батып кетті, дұрыс таппап еді. Келесі А дыбысының жұбын табады. Дұрыс па? Жарайсыздар, балалар. Міне, құрбақаға өзінің не істедік? Жағаға шығуға көмектестік. Сабақ сендерге ұнады ма? Ұнайды. Жарайсыңдар. Егер сендерде сабақтарың ұнаса, балалар, сендер егер бүгінгі сабақты түсінсеңдер, қолдарындағы жасыл асықты мына бәрін түсіндім деген қазақ үйге жабыстырасыңдар. Егер де түсінбей қалсаңдар, кішкене түсінбеген жерлерің болса, онда сары үйге жабыстырасыңдар. Егер де ештеңе түсінбедім бүгінгі сабақтан десеңдер, қызыл үйге келіп асықтарын жабыстырасыңдар. Жарай ма? Жарайсыңдар. Бүгін барлықтарың, көпшілігің не істепсіңдер? Бүгінгі сабақты жақсы түсініпсіңдер. Жарайсыңдар. Бүгін осымен сабағымыз аяқталды.